Эфирде жаңалықтар, студияда Қайрат Айдашев, армысыздар. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Бүгін еліміз бойынша ақша айырбастау нүктелерінде доллар құны бірден көтеріліп кетті. Мәселен, шаһарымыздың кей айырбас орталықтары Америка ақшасының бағасын 198 теңгеге дейін шарықтатып жіберген. Қаламызда алаяқтықпен айналысқан екі әйел 5 жылға бас бостандықтарынан айырылды. Пәтерді сатуға заңсыз құжаттарды дайындаған Марал Шыңғысбаева мен Евгения Токмакованың кінәсі толығымен дәлелденді. Облысымыз бойынша үш білім қызметкерлері Ыбырай Алтынсарин төс белгісімен марапатталды. Мұғалімдердің тамыз конференциясы барысында облыстық білім басқармасының жетекшісі жаңа оқу жылында кітап жетіспеушілігі орын алмайтындығын жеткізді. Экс-премьер Серік Ахметов ісіне қатысты 50-ден астам сараптама жасалыпты. Ал мемлекеттік айыптаушылар бекіткен бір ғана айыптау актісі 1300 парақты құрайды екен. Осылай деп мәлімдеген прокурор Диара Әділов Ахметовтың облыс әкімі тұсында мемлекеттік мердігерді «Строй-НС» компаниясымен 2 миллиард 400 миллион теңге көлемінде келісім шартқа мәжбүрлі түрде отырғызғанын айтады. Тексеріс нәтижесінде құрылыс материалдардың аталмыш сомадан екесе арзан бағаға сатып алынғаны белгілі болыпты. Одан басқа бұрынғы қорғаныс министрі кәсіпкерлік саласында заңсыз қызмет атқарғаны да анықталды. Ахметов обвиняется в... Серік Ахметов арықтар тазалау станциясының құрылысына бюджеттен бөлінген қаржысын жымқырды деп айыпталуда. Одан басқа өзіне және өзінің ұлына тиесілі фирмаларды дөңгелетумен айналысты деп кінә тағылып отыр. Серік Ахметовтың заңсыз әрекетіне мемлекетке 2 миллиард 500 миллион теңге көлемінде шығын келтірілді. Бүгін еліміз бойынша ақша айырбастау нүктелерінде доллар ғана бірден көтеріліп кетті. Мәселен, шаһарымыздың кей айырбас орталықтары Америка ақшасының бағасын 198 теңгеге дейін шарықтатып жіберген. Кеше кешкілік тұрғындар долларда 189 теңгеден сатып алған болатын, дегенмен бүгін таңертеңнен айырбас орталықтары сатып алу жарнамаларындағы бағаны өзгертуге асықты. Мұны байқаған тұрғындар долларға деген сұраныстарын арттыра түскен. Дегенмен ұлттық банк өзінің парақшасында ресми нарықтық баға 188-де 35 теңге екендігін білдіруде. Еске сала кетсек, өткен айдың басында ұлттық банк теңгенің айырбас бағамының дәлізін өзгерткен болатын. Осыған дейін 170 пен 188 арасында болған доллардың теңгеге шаққандағы құны 170 пен 198-ге дейін көтерілген еді. Қаламызда алаяқтықпен айналысқан екі әйел 5 жылға бас бостандықтарынан айырылды. Пәтерді сатуға заңсыз құжаттарды дайындаған Марал Шыңғысбаева мен Евгения Токмакованың кінәсі толығымен дәлелденді. Айткенмен екі күдіктінің біреуі сот барысында қылмыстық іске қатысым жоқ деп ақталумен болды. Далее уж идет о том, что возник корыстный умысел, направленный на хищение чужого имущества и приобретение права на чужое имущество путем обмана и злоупотребления доверием. Осыдан екі жыл бұрын темір торға қамалған екі қарағандылық әйелге Қазбек би аудандық соты бүгін ғана үкім шығарды. Полиция бөліміне үстеріне алғаш қарыздар да сол уақытта түскен еді. Пәтер алаяқтарының құрбаны болған 6 отбасы шаңырақсыз қалып, далада қаңғып қалдық деп шағымданған болатын. Бүгін олардың былықтары анықталып, 5 жылға темір тордың ар жағына қамалатын болды. Вина Токмаковой и Евгения Александровны Шыңғысова, Марлы Шалгенбаевны полностью доказана имеющим материалом уголовного дела и нашло подтверждение как показания потерпевших Калия Акишева и Алиной, а также показаниями свидетелей. Бірақ айыпталушылар сот барысында өздерін еркін ұстады. Әсіресе жазасының жеңіл болатынын білген бе, әйтеуір кәмелеттік жасқа толмаған баласы бар Евгения Токмакова өзіне деген сенімділік танытты. Сот процесіне куәгерлермен бірге Марал Шыңғысбаеваның жақындары да келді. Судимая Токмакова свою вину предъявлено обвинение по статье 177 часть 4 пункт Б уголовного кодекса не признала. Өмірінің 5 жылын түзеу мекемесінде өткізетін Марал Шыңғысбаеваның жағы апелляциялық шағым түсіретіні айдан анық. Ал кінәсін толығымен мойындамаған Евгения Токмакованың жазасы 7 жылға шегерілетін болды. Өйткені сол кезде кәмелеттік жасқа толмаған қызы 14 жасқа келеді екен. Мейрамгүл Салқынбаева, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды өңірінің басшысы Нұрмұхамбет Әбдібековтің бұйрығы мен Мамалинов Шағурашид Халиолы облысы әкімінің орынбасары қызметіне тағайындалды. Естеріңізге сала кетейік, бұған дейін Қарағанды облысы әкімінің орынбасары лауазымында болған Ғалым Әшімов Теміртау қаласының әкімі қызметіне тағайындалуына байланысты ауысқан болатын.
Мамалинов Шағу Рашид Қалиұлы 1958 жылы дүниеге келген. Екі жоғары білімі бар. Целиноград ауыл шаруашылығы институты мен Қонаев атындағы университетті тәмамдаған. Мамандығы бойынша зооинженер және заңгер бакалавр атағы бар. Еңбек жолын 1975 жылы машинист қызметімен бастаған. Қарағанды облысы Тельман ауданында партиялық және комсомол жұмыстарын атқарған. 20 жылға жуық ауыл шаруашылығы саласы бойынша әртүрлі басшылық қызметін атқарған. 1999 жылдан бастап 2007 жыл аралығында бірнеше мәрте Қарағанды облыстық мәслихат депутаттығына сайланды. 1999 жылы құрмет орденімен марапатталды. 2007 жылдан бастап мемлекеттік қызметте жұмыс істеп келеді. Алдымен ауыл шаруашылығы басқармасы директоры, сосын басшысы болып тағайындалады. 2010 және 2013 жылдары аралығында Бұқар Жырау ауданы әкімінің қызметін атқарады. 2013 жылдың маусымынан бастап жаңа қызметке тағайындалғанға дейін Қарағанды облысының табиғи ресурстар және табиғатты пайдалануды реттеу басқармасының жетекшісі қызметін атқарған. Сондай ақ облыс әкімшілігіндегі жиында аймақ экономикасына қатысты біршама сұрақтар пысықталынып, түрлі сала бөлімдерінің мамандарына тапсырмалар берілді. Меруерт Балкиева, Жасұлан Мақұлбеков, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілерімен. Галвин А классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Облысымыз бойынша үш білім қызметкерлері Ыбырай Алтынсарин төс белгісімен марапатталды. Мұғалімдердің тамыз конференциясы барысында облыстық білім басқармасының жетекшісі жаңа оқу жылында кітап жетіспеушілігі орын алмайтындығын жеткізді. Сондай-ақ таным зерттеулік бағдарлама нәтижесі көрсеткенде жаңа оқу жылында экономика және бизнес негіздерімен мен және менің денсаулығым бойынша вариативті курстар енгізілмек. Ұстаздардың жыл сайынғы ұйымдастырылатын тамыз конференциясы бұл жолы ерекше салтанатпен өтті. Сәкен Сейфуллин атындағы театр залында облыстың түкпір-түкпірінен келген оқытушылар бас қосты. Тіпті Астанадан ат артып келген қонақтар да бар. Онлайн режимде өткен жиында барлық аудандар мен қалалар қатысты. Соның нәтижесінде конференцияда көтерілген тақырыптар мен мәселелерді 5000-дай адам тыңдай алды. Аймақтық білім басқармасының жетекшісі өз сөзінде оқушылардың экономика мен денсаулық аясында білімдерінің ақсап жатқанын айтты. Мы планируем вести в школах. Біз мектептерге вариативті курстар енгіздік. Оның мақсаты балаларға тек қана қаржылы және бизнес жайлы білім беріп қана қоймай, бизнестің негізі мен математика туралы да тиісінше ақпарат беріп отырады. Біз мен және мен денсаулығым атты курсты бастап та кеттік. Алдағы уақытта облыстың барлық мектептерінің бағдарламаларына вариативті курс ретінде енгізіліп оқытылатын болады. Айта кетер бір жайт, Қарағанды облысы бүгінгі күнде робот техника жасау жөнінде бірінші орында тұр. Бұған ағымдағы жылдың сәуір айында өткен Роболанд 2015 республикалық фестиваліне қатысқан оқушылардың еңбектері дәлел бола алады. Сол жолы оқушылармен қатар колледж студенттері де өздері ойлап тапқан роботтарды таныстырды. Для сборки робота ребенок использует знания физики, математики, программирования, черчения, основы 3D-моделирования и многое другое. Вот человека, ребенка надо научить. Балаға білім беріп қана қоймай, оның таным дүниесін кеңейтуде бірінші орында тұру керек. Өздеріңіз көріп отырғандарыңыздай, балалар нақты бір істі алдына мақсат етіп қойған, соған жетуге ұмтылуда. Және де қандай жетістіктерге жеткен десеңізші. Сондай-ақ аймақтық конференция барысында мектептердің материалдық жай-күйі де қозғалды. Асхат Аймағамбетовтің айтуынша, апатты жағдайда тұрған екі мектеп бойынша қазір құрылыс жұмыстары жүріп жатыр. Олар Ұлытау және Абай аудандарындағы Бетбұлақ пен Құрма ауылындағы мектептер. Бүгінгі күнге дейін қайта қалпына келтіру жұмыстары бойынша 15 білім беру ошағына жұмыстар жүргізілген. Олардың арасындағы 8 нысан биылғы жылы толықтай пайдалануға беріліп отыр. Айта кету керек, конференция барысында Ыбырай Алтынсарин атындағы төс белгімен 3 ұстаз марапатталды. Жас мамандарға облыс әкімінің құрмет грамотасы мен сыйлықтар табысталды. Меруерт Балкиева, Жасұлан Мақұлбеков, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда жаңа жылу электр энергиясын беретін құрылыс қолға алынбақ. Қытайлық компания тарапынан ұсынылған жобаны облыс әкімімен қатар жергілікті атқарушы органдардың қызметкерлері бірігіп, құрылыстың маңыздылығына мән берді.
Сарыарқа арнайы экономикалық аймағына қарасты жылу электр станциясының құрылысы туралы жобаны таныстырған компания өкілдері өз сөздерін компания тарихымен, оның шетелдік ұйымдармен байланысы мен нарықтағы орнын таныстырумен бастады. Бұл жобаның жедел қолға алынып, іске асуына облыс әкімі де қолдау білдіретінін айтты. Бұл жобаны жүзеге асыруына біз қызығушылық танытып отырмыз. Оны жүзеге асу біздің экономикамыздың дамуына, оның ішінде экономикалық аймақтың дамуына тікелей байланысты. Жобаны жедел іске қосылуына туындап қалатын қиыншылықтардың алдын алуға біз өз тараптарымыздан септігімізді тигіземіз. Металлургия саласына маманданған компания бүгінде металлургиялық зауыттың құрылысын қолға алған. Мұнымен қоса олар теміртаулық ArcelorMittalмен бірге отырып, 5 жобаны жүзеге асырып үлгерген. Ал бұл жоба Қазақстан мен компания арасындағы байланысты жақындата түседі. Және құрылыс Қазақстан үшін өте маңызды, дейді өкілдер. Бұл жобаның өте табысты болатынына байланысты оны қаржыландыруға Қазақстан бізге көп қиыншылық түсіртпеді. Біз барлық жағын қарастыруға даярмыз. Төрағаның сөзіне сенсек, аталмыш құрылыстың нәтижесі мол өнім бермек, яғни өндірілетін электр энергиясын жергілікті тұрғындардың өздері пайдалануға мүмкіндік алады. Қазақстандағы бизнес саласында 12 жыл қызмет етіп келе жатқан компания бүгінде еліміздің біраз компаниялармен келісімшартқа отырып, техникадағы жетістіктерімен қатар тәжірибесімен бөлісіп отыр. Облыс басшысы өкілдерге экономикалық аймақты басқара отырып, шетелдік инвесторларды тарту жайында қарастырды. Техникалық жағдайларға байланысты орын алған сұрақтарыңыз болса, сіздер оларды қоя отырып, барлығын анықтап, нақты мақсаттар қоюларыңызға болады. Содан кейін бізге электронды форматта ақпарат алмасуымыз керек. Ал келісім бойынша бұл жобаны қарастыратын мен әріптестеріме уақыт бергендеріңіз дұрыс. Содан кейін ақпарат алмасуға көшетін боламыз. Жобаның ел экономикасына, оның ішінде облысымыздың экономикасына тікелей әсер ететінін айтқан облыс басшысы, бұл құрылыс аясында жаңа жұмыс орындарын ашуға, шетелдік инвесторлар тартуға зор мүмкіндіктер береді, дейді. Жиын барысында жобаны іске асыру мақсатында туындайтын сұрақтарға жауап алынды. Шетелдік инвесторларды тарту мақсаты да көзделді. Кездесу соңында Нұрмұхамбет Қанапиялы бірқатар жауапты азаматтарға меморандумға қатысты құжаттардың барлығын реттеуді қадағалап, көп ұзатпай бұл істі қолға алуды тапсырды. Нұрлат Қонысбай, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Су тасқынан зардап шеккен Ғабиден Мұстафин ауылында жаңадан бой көтерген 15 баспана қолданысқа берілді. Құрылыс жұмыстары мерзімімен оза үзіліссіз жүргізілуде. Елді мекендегі жаңа ғимараттар мен арнамыздың түсірілім тобы да танысып қайтты. Эти дома будут намного лучше, чем были ранее. Ранее у нас есть фотографии, дома были самана. Бұл мәлімдемені Бұқар Жау аудан әкімінің орынбасары Нұрлан Нұрмахамбетов жасады. Сөзінше, бастапқы кезінде қаржылық қиындықтар туындаған көрінеді. Бүгінгі күні бұл мәселе шешіліп, ақша бөлінген. Мемлекет қазынасының қаражатына мұнда 195 үй салынып жатыр. Бүгінгі күнге 10-15-і қолданысқа берілді. 180 ғимарат салыну үстінде. Все дома мы планируем сдать до начала отопительного сезона. 40 подрядных организаций у нас здесь работают, которым пропорционально мы распределили дома, которые сейчас силы увеличили. Аталмыш ауданның тұрғыны Айжан Ботаханова жаңа үйлердің артықшылығына тоқталды. Жаңа баспанаға қоныс тепкен олар дәретханамен жуынатын бөлме үйдің ішінде екендігін айтады. Осыған дейін олардың үйлерінде мұндай қолайлылық болмаған көрінеді. Енді бүгін үйлеріне жылыту құбырлары тартылуда. Дом ждали мы 3 месяца, как начали строить, нам оплатили, были выделены средства, чтобы мы арендовали жилье себе. Вот дом готов, селились, живем. Құрылыс жоғары қарқынмен жүргізілуде. Мердігер компания өкілдері де бұл жұмыстарды уақытында аяқтау үшін жанталасуда. Сол себепті құрылыс алаңдарында тәулігіне 24 сағат үзіліссіз жұмыс жасалынады. Несмотря на конкретные, на быстрые сроки строительства, мы стараемся соблюдать всю технологию производства работ, чтобы потом не было нареканий от хозяев квартир, когда мы их дома сдадим. По идее, я думаю, что наши 4 дома будут стоять нормально. Еске сала кетейік, көктемгі су тасқынын 400-ге жоқ баспананы тұруға жарамсыз еткен болатын, кесірінен 150-ге жоқ отбасы баспанасыз қалды. Бүгінгі күні аймақта 50 үй тұрғызылды. Қалғандары жаңа үйлеріне салқын түспей орналасып үлгереді деп жоспарланып отыр. Алмас Мұсабеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда екі көшенің аты өзгертілмек, алдағы уақытта Луговая көшесіне Кеңес одағының батыры Сабыр Рахымовтың есімі берілсе, 137-ші есептік орам Бауыржан Момышұлының атына ауыстырылмақ. Мұндай ұсыныстарды айтқан қалалық мәслихат депутаттары бүгін тақырыпты қоғамның талқылауына салды. Ұлы жеңістің 70 жылдық мерейтойына орай үкімет көше атауларын өзгертпеу туралы жарияланған мораторийді алып тастаған болатын. Тарихқа құрметпен қараған тұрғындар бұл мәселені талқылауға қызу кірісті. Басты жоспарға сәйкес орталық қала құрылысы толықтай оңтүстік-шығыс ауданына қарайды.
Себебі атаулары өзгертілетін көшелердің екеуі де аталмыш ауданда орналасқан. Әзірге 137-ші есептік орамның еш атауы жоқ. Ұзындығы 1785 метр болатын бұл орам Тәттімбет көшесінен басталып, Республика даңғылына дейін созылып жатыр. Ал оған гвардия подполковнигі Бауыржан Момышұлының есімін беруге барлық тұрғындар бір ауыздан келісті. Егер халықпен бірге болсаң, онда ешқашанда жалғыз сырамайсың. Егер халықпен бірге жүрсең, онда адаспайсың. Халықтан еш нәрсе жасыра алмайсың. Сондықтан халық алдында басыңды ий. Ал Луговой көшесінің атын өзгертуде біраз қиындықтар туындады. Тұрғындардың айтуы бойынша, Луговой деп 40 жылдан бері аталынып келеді. Қарағандылық Олег Шамгонов өз қарсылығын білдірді. Оның айтуынша, гвардия генерал-майоры, Кеңес одағының батыры Сабыр Рахымовтың есімін жұрт жатқа біле бермейді. Ал бірнеше жыл қатарынан құлаққа сіңіп қалған Луговой атын еңбектеген балаға дейін жаттап алған. Мен көп уақыт бойы қаладан тысқары ауданда тұрдым. Осы уақыт аралығында қала көп өзгеріске ұшыраған. Ескі атаулар ұмыт қалған. Қала тұрғыны ретінде мен сіздерден сұрағым келеді. Көше атауын өзгертуді кім ойлап тапты? Заң бойынша әрбір қазақстандық азаматтың өз пікірі мен ұсыныстарын енгізуге құқықтары бар. Тұрғындардың пікірі екіге бөлінді. Бір жағы жақтаса, екінші жақтың өкілдері көше атауларын өзгертуге кететін қаржын ойлап бас қатырды. Олардың айтуынша, ақшаны желге шашқанша, одан да тұрмысы төмен отбасыларға материалдық көмек ретінде берілсе деген пікірлер болды. Алайда бұл жиынға Луговой тұрғындарының бірде бірі қатыспады. Сондықтан да екі рет дауыс беруге тура келді. Ақыр соңында 6 адам жақтағандықтан көше атауы Кеңес одағы батырының атына өзгертілетін болып шешілді. Алдағы уақытта қалалық мәслихат комиссия мүшелері аномастикалық комиссия мен республикалық органдармен бірлесе отырып, қарағандылық екі көше атауының өзгертілу мәселелерін шешетін болады. Меруерт Балкиева, Исламбек Оспанов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыс әкімі Осакаровка ауданында өткен егін мерекесіне орайластырылған шараға қатысты Нұрмұхамбет Әбдібеков аудандағы ауыл шаруашылығы өнімдерін өндірушілермен кездесіп, ондағы жаңашылдықтарға жақсы баға берді. Алдымен ол жаңай жауапкершілік шектеулі серіктестігіне қарасты астық алаңын көрді. Ондағы жем дайындау технологиясымен танысып, субұрқа құрылғысымен картоп суғаратын технологияларға қызығушылық танытты. Түрлі табиғат жағдайларына қарамастан, аймақтағы орасан зор жерлер игерілген. Атап айтқанда, дәнді дақыл егістігі шамамен 236 мың гектар жерді. Майлы өсімдіктер 8 мың гектарды алса, жемшөптік дақыл егістігі 7700 гектар жерді алып жатыр. Біз мұндай шараны арнайы ұйымдастырдық. Отырмыз. Бұл аудан біздің облысымыздағы ауыл шаруашылық саласын дамытып келе жатыр. Аграрлық сектордың 35% осы ауданнан алып жатқандықтан осында өткіземіз деп шешкенбіз. Келер жылдары басқа аудандарда өткіземіз деп жоспарлап отырмыз. Мұнда соңғы 10 жылдықта 314 гектар жер картоп өсіруге игерілген, 200-ге жуық гектар жерде Роза Агро шаруашылығы картоп пен жеміс жидек тұқымдарын еккен. Олар тамшылай суғаруды игеріп, аудандағы жаңашылдығымен көзге түсіп отыр. Ал жалпы жемшөп өндіру саласында жайылым мен пішен шабумен қатар қосымша 374 мың гектар ауыл шаруашылыққа пайдаланатын жер игерілді. Ауыл шаруашылық саласын бақылап, оң бағасын берген облыс басшысы барша аграрлық салада қызмет етушілерге өзінің тілектерін білдірді. Алдымызда келе жатқан науқан жақсы нәтижелі болсын деп тілегім келеді. Біз күтудеміз, биылғы жылы астық жақсы болады деп. Өйткені жаз бойы мезгілінде жаңбыр жауып, мына ауа райы бізге ықпалын тигізіп жатыр деп айтуға болады. Сондықтан осы шараға қатысып жатқан жерлестерімізге тек қана алдымызда келе жатқанда орақ науқанында бәрі орынды болып жеміс тілегіміз келеді. Аталмыш ауданда 2020 жылға дейін қосымша 4240 гектар суармалы жерді игеру жоспарланған. Даму үшін азық өндіру шаруашылығы жоғары қуатты техникалармен жабдықталып жатыр. Соңғы 2 жылдың өзінде 234 миллион теңгеге 50 бірлік техника алынған. Нұрлат Қонысбай, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облыстық халыққа қызмет көрсету орталығы 190-ға жуық мемлекеттік қызмет түрлерін ұсынады. Оның ішінде 130-дан астамы бүгінгі күнде электрондық форматқа ауыстырылған. Қызмет көрсету сапасы күн сайын артып келеді. Бүгінде аталмыш мекеме мүмкіндігі шектеулі жандарға арнап ашық есік күнін өткізді.
Облыстық халыққа қызмет көрсету орталығының нөмірі 7-ші филиалы бүгін мүмкіндігі шектеулі жандарға қызмет көрсету сапасын арттыру мақсатында кезекті акция ұйымдастырды. Ашық есік күні жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімдерімен бірлесе өткізілуде. Шара аясында тілек білдіруші кез келген тұрғын тегін кеңес алу мүмкіндігіне ие болды. Өте жақсы, жақсы қалды. Қазақ қыздары бауырларым. Жақсы жармырыс дейді, жақсы рыс дейді. Халыққа қызмет көрсету қызметкерлері мүмкіндігі шектеулі жандарға уақытылы және сапалы қызмет ұйымдастыру жұмысын жолға қоюда. Бұл жерде үйде отырып қандай мемлекеттік қызмет түрлерін пайдалануға болатындығы да түсіндірілді. Электронды үкімет жобасы тағы да басқа жаңашылдықтар таныстырылды. Менің мына халыққа қызмет көрсету орталығына келген көшеміздің аты өзгерген, соны алуға келіп едім. Бүгін ашық есік күні екен. Сол балаларға пособие қалай алу керек? Соның бәрін мамандардан сұрап керекті жауабымды алдым. Өте жақсы. Енді керек жауабымды бәрін алдым мен, түсінікті. Жақсы түсіндіріп берді маған. Айта кетерлігі, осы текте шаралар мекеме қызметкерлерімен жиі ұйымдастырылып тұрады. Басты мақсат қызмет сапасын жақсарту мен тұрғындардың сауаттылығын арттыру болып табылады. Алмас Мұсабеков, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге осы, жағымды жаңалықтармен жүздескенше.